Елімізде жыл сайын 38 мың тонна қой жүн өндіріледі. Оның 7 мың тоннасы биязы, 4 мың тоннасы жартылай биязы. Қазір қой терісіне деген сұраныс жоғары. Табиғи жүнді қолданып тіккен мынадай пальто қазір ерекше стилде. Сырт киімнің тағы бір өзгешелігі жылы әрі сәнді. Қазіргі тренд бойынша өндірушілер сұлуынан жылуы қағидасына баса назар аударады. Пальто үлгісі бір келкі, қарапайым болған сайын сырт көзге де жинақы тартымды көрінеді. Бұл жерде бізде 70% қойдың жүні болып келеді. Бұл жерде бізде құрамы аралас болып келеді. Егер жалғыз қойдың жүні ғана болса, ол адам денесіне қатты, және де адам денесін тітіркендіреді. Сол себепті барлығында бізде аралас болып келеді. Мысалы, мына модельканы бізде алып көрсететін болсақ, бұл жерде 70% қойдың жүні бар екені, құрамында сырт жағында міне көрініп тұр бұл жүн екені. Және де қазіргі біздегі ең тренд теди деп айтамыз ғой. Бұны еркін стилде жас өспірімдер және де студенттер көп киеді. Бұл жерде бізде жүн аралас болып келеді. Минус 15-20 градусқа дейінгі температураны ұстай болмады. Қой жүнінен тігілген сырт киімнің бірнеше түрі бар. Мысалы, кең күлі апаралы, ұзын, келте тігілген тондардың түрлері жиі кездеседі. Оны қандай киіммен үйлестіріп киемін десеңіз, асығыстыққа жол бермеңіз. Киімдер жарасымды болу үшін арнайы маманнан кеңес алған артықтық етпейді. Бұл жақта барлығы бізде қысқы киімдердің барлығында қойдың жүні. Жағалары, мысалға, міне. Жағасы бұл жерде бізде епесе, жағасын алып тастап киверсеңіз болады. Және де нажақтардың бәрі, жағалары күзеннің терісі. Бұнда бізде міне қойдың жүні 70% екені, 30% бұл жерде құрамы аралас екені көрсетілген. Қойдың жүні ол адамдарға қол жетімді бағада сатылады. Бұл өнімдердің бәрі бізде шетелдік өнім болып табылады. Үш мемлекетте тігеді: Италияда, Пекинде және де Турция мемлекеттерінде тігеді. Қазақстанда қойдың жүнін өндіретін зауыттар өте аз, сол себепті бізде өнімді шетелден тапсырыс беріп арнайы тіктіреміз. Биылғы маусымда жағасы, етегі өрнектелген бір түсті тондар кең қолданыста. Сонымен қатар қоңыр, сұр, жасыл және сары түстер сәнде. Қой терісі беріктігімен ерекше және көп күтімді қажет етпейді. Сәйкесінше одан тігілген киімдер ұзақ уақытқа дейін киіс береді.